Европалық одақ елдерінде 4 күндік Европарламентке сайлау болып жатыр. Қауымдастықтың 28 елінің 21-де сайлау учаскілер ашылды. Барлығы 28 мемлекеттен 751 депутат сайланады. Бұл дауыс берудің әлемдік тарихында болған ұзақ сайлау тәжірибесі. Европарламентке сайлау әр елдің ұлттық заңнамасына негізделгендіктен 4 күнге созылады. Ал Грекияның Гавдос шағынаралының тұрғындары бұл саяси шараға қатысудан бас тартты. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, олар Европалық одақ пен Грекия үкіметінің саясатына қарсы.